Армысыздар демалыста тынығып алдағы дүйсенбіге дайындалып жатқан ардақтағай. Көз ашып жұмғанша кезекті 7 күн аяқталып қалды. Ал біз жексенбіде әдеттегідей маңызды оқиғаларды шепке тізіп өткелі тұрған жұманы қорытындылаймыз. Арна эфирінде апта бағдарламасы және оның жүргізушісі Байболат Бектемірұлы. Кезек аңдатпада. Мәселелермен танысып, көмек қолын созуға дайын. Өңірге іс сапармен парламент мәжілісінің депутаттары келді. Жасай жайына қымбатты Қызылжар мен Елорда, Аққайыңдар өлкесінде Астана мен қала күні аталып өтілді. Сауапқа кенеліп, Аллаға жақындай түсіңіз. Елімізде құрбан айт бастау алды. Діни мереке 3 күнге созылады. Қазақстанда ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталды. Биылғы талапкерлер жинаған орташа бал 66-ны құрады. Болашағына балта шапты. Петропавлда синтетикалық есірткі сақтаған 22 жастағы қыз темір торға тоғытылды. Әлемде миллиардтаған адам бар. Өкінішке қарай бір сыпыра жан кем баға. Мұндай тұрғындар мейірімді көмекті аса қажет етеді. Қазір қолдау қолдан келгенше көрсетіліп жатыр. Алысқа бармай-ақ өзіміздегі жағдайды тілге тиек етейік. Өткен жұмада аймақ басшысы Елордада есеп берді. Сонда Құмар Ақсақаловқа журналистердің бірі солтүстік қазақстандық мүгедек Рустам Шариевке идеясын жүзеге асыруға жәрдем керектігін айтты. Біреу білсе, біреу білмес, Рустам өзі сияқты жандарға жүріп тұруға арналған құралдар жасайды. Сонда өңір жетекшісі жерлесіміздің идеясымен таныс екен және Петропавлға оралысымен Рустам Шариевпен міндетті түрде кездесетін мәлім етті. Айтылған сөз жерде қалмады. Құмар Ақсақалов облыс орталығына келгесін тауы шағылмаған теріскелікпен жүздесті. Кездесуде стартап жобаға көмек көрсетілетіндігі айтылды. Айта кеткен жөн, алдағы уақытта Рустам сынды кембағал жандарға танытылатын жәрдем одан сайын артады. Маусымның 5-ші күні өткен үкімет отырысында премьер-министр Әлихан Смайылов жауапты органдарға мүмкіндігі шектеулі адамдарды қолдау жөнінде бірқатар тапсырма берді. Құлақ түріңіздер. Бірінші, Еңбек министрлігі, денсаулық сақтау және цифрлық даму министрлігімен бірге сырттай куәландыруды енгізу үшін ақпараттық жүйелерді интеграциялау және әлеуметтік қызметтер порталын жетілдіру жұмыстарын жалғастырсын. Екінші, өңір әкімдіктері жыл соңына дейін мұқтаж адамдарды техникалық құралдармен және сауықтыру қызметтерімен қамту көрсеткішінің 90%-ке дейін, ал және 23-ші жылдың соңына қарай 100%-ке дейін жеткізсін. Мүгедектігі бар адамдарды күндіз қабылдайтын бөлімшелер желісін кеңейтіп, әлеуметтік қызмет көрсететін шағын үйлерді құру қажет. Үшінші, денсаулық сақтау министрлігі әкімдіктермен бірге науқастарды ертерек диагностикалауға және мүгедектіктің алдын алу үшін ерте оңалтуға ерекше назар аударсын. Жалпы индустрия, сауда, денсаулық сақтау, еңбек министрлері әкімдіктермен бірлесіп, мүгедектігі бар адамдар үшін бейімдеу және қолжетімді ортаны қалыптастырудың ұлттық бірыңғай стандарттарын әзірлеуі керек деп санаймын. Мүгедектігі бар адамдардың тұрмыс сапасын жақсарту мәселелері орталық және жергілікті мемлекеттік органдардың бірінші басшыларының ұдайы бақылауында болуы тиіс. Ералы Ұқпанұлы, жалпы үйлестіру сізде. Көкейде жүрген сұрақты қойып, тұшымды жауап алыңыз. Өңірде кезекті сапармен парламент мәжілісінің депутаттары Ерлік Тайжанов пен Дмитрий Колода жүр. Сейсенбіде қос халық қалаулысы Қызылжар ауданына қарасты Подгорный ауылының маңында орналасқан кірпіш зауытында болды. Мұнда атқамінерлерге өндіріс ошағының құрылу тарихы мен жұмыс барысы таныстырылды. Облысқа аса қажет бұл зауыт мамыр айында ашылды. Бүгінгі таңда пеш пен кептіргіштен тұратын тек бір жел жұмыс істеп тұр. Мұндағы 100 адам күндіз түні еңбек етеді. Олар тәулігіне 150 мың дана кірпіштің екі түрін шығарады. Төккен терлер үшін 250 мың теңгеге дейін жалақы алады. Пользовались поддержкой СПК. Зауыт өзіміздің жеке және әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан құйылған ақшаға салынды. Жалпы 3,6 миллиард теңге қаржы бағытталды. Жұмыс күннен күнге қарқын алып келеді. Қазір кірпіштің екі түрін шығарамыз. Өнімнің сапасына қатысты әлі ешкім шағымданған жоқ. Бағасы да қолжетімді. Өзге жақтың тауарынан құны шамамен 20-30 теңгеге төмен.
Бүгінде зауыт ішкі сұраныстың 25-30 пайызын қамтып отыр. Жақында бұл көрсеткіш 50-ге дейін артпақ. Қазір қолдарына қалақ ұстаған бір топ адам екінші желіні салып жатыр. Кәсіпорындағы шаруа қысқа таман тоқтамақ. Келесі көктемде өндіріс ошағының қабырғалары толығымен жабылады. Сонда зауыт жыл 12 ай үздіксіз кірпіш шығаратын болады. Кірпіш өте качественный деп атыр. Мынау жұмысшыларды да қарап отырмыз, қаншама жұмыс орны берілген, шикізаттың барлығы осы жерден алынады. Келешекте 100%-ға жеткіземіз деп айтып отыр. Өйткені қазіргі жаз уақытта ғана істеп атын болса, енді арғай сыртын бәрін бекітіп жауып, жыл бойы жұмыс істейтін болады. Бұл үлкен, мен ойлаймын, біздің өңірге көмек, үлкен жетістік. Толығымен жергілікті шикізаттан жасалатын кірпіш небәрі 2 айдың ішінде өзге өңірлерге де танылып үлгеріпті. Сырттан сатып алушылар күннен күнге көбейіп жатқан көрінеді. Менің артымда тұрған жүк көлігі қазір сәлден соң елордаға аттанады. Оған шамамен 17 мың дана кірпіш телмек. Бұл дегеніміз 20 тонна солтүстік Қазақстан облысында жасалған өнім. Бас қала жергілікті зауыттың жалғыз әріптесі емес. Мұндағы кірпіштерді көкшетаулық, қостанайлық та мердігерлер сатып алады екен. Парламент депутаттары облысымызда бір жұмадан артық болмақ. Олар ауылдарды аралауды, халықпен кездесуді жоспарлап отыр. 13-ке дейін шығатын боламыз, ауылдарды аралаймыз. Күнде 5-6 кездесу өткіземіз. Біздің кездесулеріміздің бағыты ауылдарда осы жол картасы қалай іске асып жатыр, соны байқау. Біздер мысалға жұртпен, елмен кездесіп, айтылған проблемалардың барлығын жинақтап, күнде аманат, центральный аппарат аманатқа отчет береміз. Зауытпен танысу барысында кәсіпорын өкілдерінен ешқандай базына бұйымтай айтылмады. Халық қалаулары алдағы кездесулерде жұртшылықты белсенді болуға толғандырған мәселелерін көтеруге шақырады. Хабарымыз дәрмен қарай жалғастырамыз. Кеше, яғни шілденің 9-ы елімізде құрбан айт бастау алды. Бұл күні мұсылман қауымы таңмен таласа тұрып, бірінші кезекте айт намазын оқыды. Биыл құлшылық таңғы сағат 7-де жасалды. Кейін Алланың разылығы үшін құрбандық шалу басталды. Тақырыпты жергілікті имамдардың қатысуымен өткен жиынға қатысып, діни мерекемен жақынырақ танысып айтқан әріптесім Алдияр Айтбаев сабақтасын. Биыл екі түрлі форматта құрбан айт шалынады. Бірінші формат, яғни қарын ол офлайн түрінде, осы біздің Петропавл қаласы Космонав 2 мекенжайы бойынша мынау кіші, яғни қой малы сонда шалынатын болады. Алла қаласа сағат 7-ден кейін намаз оқығаннан кейін құрбандыққа шалуға барша жұрт сол жерде құрбандық малын да сатып алса болады. Және сол құрбандықта шалатын бүкіл рәсімдер сол жерде Алла қаласа өтеді. Құрбандықты онлайн форматта да шалуға болады. Ол үшін құрбан 2022.kz сайтына кіріп, мал сатып алуға өтініш тастауға жет. Бүгінге дейін бұл платформада үш солтүстік қазақстанды қоялып, құрбан шалуға ниет білдірген екен. Сондай-ақ бұл сайттың көмегімен көпбалалы, аз қамтылған отбасылар құрбан етін ала алады. Ол үшін де өтініш тастауға жет. Жалпы мұндай формат өңірімізде 3 жылдан бері қолданылып келеді. Енді құрбан шалу ережелеріне тоқталайық. Аллаға бір қадам жақындай түсемін және ол үшін мал сойып құрбан шаламын деген жандар келесідей талаптарды ескерулері тиіс. Құрбандыққа қойышқа және сиыр, түйе малдары құрбанға жарамды. Қой мен ешкінің 1 жасқа толуы және бұл қой мен ешкінің 1 отбасынан шалуға болады. Сиыр малы, қара мал 2 жасқа толу керек. Бұны бір кісіден бастап 7 кісіге дейін бірігіп шалуға болады. Және бұл малдың жасы 2 жасқа толу керек. Түйе малда 5 жасқа толу керек және бір кісіден 7 кісіге дейін бірігіп ниет қылып шалуға болады құрбандыққа. Сонда құрбандыққа шалынатын малдың бойында кемшілік болмауы қажет. Тағы бір айта кететін жайт, айтта тек семіз төл сойылуы керек. Жалпы айт күндері дін өкілдерімен қатар еріктілердің де жұмысы қызбағы. 40-қа тарта волонтер бұл ұлы мерекеде тұрмысы төмен және көпбалалы отбасыларға құрбан етін таратумен түрлі акцияларға жұмылдырылмақ. Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК. Биыл батыр тарихи тұлға, заманның көрнекті мемлекет қайраткері Абылай ханның сенімді серігі Құлеке Тәңірбердіұлының дүниеге келгеніне 320 жыл. Осыған орай Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазы драма театрында ғылыми практикалық конференция өтті. Іс-шара соңында ат үстінде айлап күн кешкен атақты жерлесіміз жайлы қойылым сахналанды.
Жыйынга өңірдің зиялы қауым өкілдері, ардагерлер мен жастар жиналды. Конференция барысында Дүйім Жұртқа Құлеке батырдың өмір баяны баяндалды. Ол 1702 жылы қазіргі Шалақын ауданы жерінде дүниеге келген. Батыр жұртшылыққа Шалақын бабамыздың әкесі Абылай ханның оң қолы елші, мәмлегер ретінде таныс. Өз заманында талай мәрте ұлы шайқастарға қатысып, ерлікпен көзге түскен. Бүгінде Шалақын ауданында Құлеке батырдың 7-ші ұрпағы тұрады. Мұрат Жантілеуовтың сөзінше түрлі зерттеулердің нәтижесінде жау жүрек жауынгер жайлы қазіргі таңда біраз ақпарат бар. Бабамыз талай елшілікке барған, Қытайға да, Москвадағы ол барлық тарихта бар. Тарихта 40 шақты рет сол аты аталады. Құлеке Тәнібердіұлы, Құлеке батыр деп. Абылай ханның сенім серігі болған, оң қолы болған, батыр болған. Осы біздің Есіл бойына қазақтарда келген, сол біздің Құлеке бабамыз. Жекпе-жекте мынау естектердің үш батырын жеңіп, сол қазақтарды Абылай ханның жарлығымен қазақтарды сол Есіл бойына алып келген екен. Ер есімі ел есінде. Құлеке батыр 30 жыл бойы қазақ хандығының нығаюына үлес қосқан. Ішкі және сыртқы саясатқа белсене араласқан. Оның есімі ресми құжаттарда 40-тан астам рет жазылған екен. Мысалы, 1732 жылы Орта жүздің ханы Сәмекеңнің елшісі ретінде Санкт-Петербурға барып, императрица Аннаның қабылдауында болған. Ол жерде жау жүрек жауынгер біраз мәселелерді шешіп қайтқан екен. Сондай-ақ қазақ хандығы аумағында Қазақ-Қытай қарым-қатынасының шиеленісі кезіндегі қарулы қақтығыстардағы Құлеке батырдың қолбасшылық қызметі туралы көптеген мәліметтер бар. Осы ақпараттарға сүйене отырып, ақын, жазушы, драматург Баянғали Әлімжанов Құлеке батырға арнап пьеса жазған. Тарихи деректерге негіздеп, осының бір көркемдік қиялмен суарып, шамам келгенше көркем бейне жасауға тырыстым. Мысалы, атша Анна Иоанновнаның қабылдауында болды дейді. Ал не болды, не қойды, қандай сөз сөйленді белгісіз. Шақырған мәселесі белгілі, мына қазақ даласынан өткен орыс керуенін қарақшылар тонаған, қырып жойған, соған тыйым салындыр деген әңгімемен шақырған. Ары қарай қандай жағдайлар болды мысалға. Мен соның бәрін көркемдеп жазуға тура келді. Мен оған және өте бір ықыласпен кірістім, құлшынып, өйткені есімі белгілі адам, әсіресе Шалақын. Ол бізге, иә, ол кісі енді өзінің поэзиясын, ол кісінің өлең жырларын оқып өстік. Сондықтан тәуекелдеп кірісіп, бір айдың ішінде жазып бердім 35 беттей пьесаны. Содан жау жүрек жерлесіміз жайлы жергілікті театрда қойылым сахналау туралы ой туындаған. Осы мақсатта театр директоры Біржан Жалғасбаев Павлодар облысынан арнайы Ержан Қауланов есімді режиссерді шақыртқан. Пьесаны оқып, авторымен сөйлесіп, бір қызықты осында үлкен шара болатындықтан келісіп, осында кеп біз бір айдан астам дайындалдық. Бұл спектакльде 20 шақты театр әртістері қатысады. Бізге қойылым барысында бұл жаңағы тарихи драма болғандықтан, бұл жерде батырлар болғандықтан, билер болғандықтан әртістерге де бізге өзімізге де бір сондай қызық болды. Бір осындай шығарманы біз қалай шығарамыз, шамамыз жетей ме дегендей. Ғылыми-практикалық конференция аяқталғаннан кейін жиналғандар Құлеке батыр жайлы премьераны тамашалады. Жаңа осында бүлдіргендер жүрген екен. Алдымнан бір үлкен аюдың шыға қалған. Сіз амансыз ба? Спектакльдің басында Құлеке батырдың жастық шағы сомдалады. Жас жігіт мал айдап жүріп, Сандық есімді қызбен танысады. Екеуінің араларында махаббат сезімі пайда болады. Кейін бұл қыз Төле бидің қызы екендігі, кезінде әке-шешелері оларды атастырып қойғандары белгілі болады. Басты рөлді актер Тұрақ Дұрысбеков сомдады. Бұл рөлді маған ұсынған кезде, әрине жаңағы бақшабыма дейді. Енді менің бағыма байланған рөл екен, сондықтан да мен қуаныштымын. Бұл рөлді сомдағаныма. Әр рөлдің өзінің қиындығы бар, өзінің жұмысы бар. Жаңағы өзінің қалай келуін өзі талап етеді әр рөл, подходын былай айтқанда. Бұл қиындығы біз осы бір сағаттық спектакльде осы Құлеке батырдың жас кезінен үлкен қартайған кезіне дейін осы тарихты бір сағаттық дүниеге сыйғыздық. Қойылымда Құлекенің келдек есімді батырды жеңгені, осы жеңістен кейін батыр атанғандығы көрсетілген. Бұл спектакль қыркүйек айында Құлеке батырдың кіндік қаны тамған жер Шалақын ауданында сахналанбақ. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арақбаев, МТРК.
Жаздын экинчи айында бир нече атаулы дата бар. Сонун бири Елорда күнү. Быйыл 24 жашка толган баш калабыздын тууган күнү республика көлөмүндө аталып өтүлдү. 6-шы шилдеде Петропавлдыктар аба райынын кулайсыздыгына карамастан алаңга жыйналып жергиликтүү өнөрпаздар сунган концертти тамашалады. Көптүн катарында биз де болуп дәстүрлү шаранын куагер атандык. Назар салыңыздар. 1997 жылдың соңында ел тарихында елеулі оқиға орын алды. Билік көрсең көзің тоймайтын қазіргі ел орданы Алматыдан Ақмолаға көшірді. Ал араға 6 ай салып бас қаланың атауы Астанаға өзгертілді. Бастапқы кезеңде бүгінгі Нұрсұлтан шаһарының туған күні маусымның 10-шы жұлдызында тойланып жүрді. 2006-да кезекті шешім шығарылып, атаулы дата 6-шы шілдеге ауыстырылды. Мұның өзіндік себебі бар. 94-шы жылдың дәл осы күні Қазақстанның жоғары Қарғы кеңесі Астананы орталыққа көшіру жайлы қаулы қабылдапты. Бүгін еңселі ел ордамыз 24 жасқа толып отыр. Бас қаламыздың туған күні жылда аталып өтіледі, бірақ өткен жылы тойланбады. Бәріне себеп әрине карантин. Есесіне биыл еліміздің түкпір-түкпірінде Астанамыздың төл мерекесі аталып өтілуде. Міне Петропавлда да бастау алды. Бүгінгі мерекеге ауа райы кедергі келтірді. Жаңбыр жауып Петропавл аспанын бұлт торлағасын қалалық әкімдік алдына аса көп адам жиналмады. Бірақ ұйымдастырушылар іс-шараны есте қаларлықта етіп өткізді. Жүргізушілер қойған викториналық қызықты сұрақтар біраз жанды ойландырды. Олардың жауабы интернеттен іздеуге де рұқсат етілді. Ал жүлдегерлер сыйлықпен марапатталды. Мерекені әнсіз елестету мүмкін емес. Мұны жақсы білетін жергілікті өнерпаздар аянып қалмады. Олар құлақтың құрышын қандыра ән шырқады. Осылайша жиналғандарға тамаша көңіл күй сыйлады. Шырқалған әндер әр түрлі тақырыпта болды. Жергілікті таланттардың өнері жұртшылыққа ұнады. Көрермендер бір сағатқа созылған концерттен тамаша әсермен тарасты. Бүгін өткен мереке тамаша, әлі де халықты жиып жатыр. Өзім әдеген мерекеміз жалғасы берсін, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, халыққа тілейтін денсаулық аман, жастар аман болсын. Астанамыз өркендей берсін, халқымыз біздің аман болсын, алладан тілейм барлығына денсаулық. Бүгінгі мерекеге біз міне отбасымызбен келіп қалдық. Таң атпай жаңбыр жауып көңілімізді түсірген еді. Қазір осы тамаша мерейтойға концертке келіп көңіліміз көтеріліп жатыр. Рахмет. Ал шілденің 12-сі Петропавл күні. Биыл талай тарихи оқиғаның куәсі болған, талай ақын жырға қосқан сүйікті қаламыздың құрылғанына 270 жыл. Осына атаулы датаны мерекелеу басталып кетті. Бүгін облыс орталығында түрлі іс-шара ұйымдастырылды. Арна ұжымы әзірлеген арнайы шығарылымды назарларыңызға ұсынамыз. Биыл Петропавлға 270 жыл толып отыр. Шаһардың туған күнінде қала тұрғындары мен қонақтары үшін қаланың бас алаңында мерекелік концерт ұйымдастырылды. Жергілікті өнерпаздар қала күніне ерекше дайындалыпты. Ұжымдар күннің ыстығына қарамастан би билеп, театрландырылған қойылым қойып, жұртшылықтың көңілін көтерді. Алаңда ойындарды ойнатылды. Тоғызқұмалақ, шахмат, ребус, шешу, дженга. Бұларға адамдар белсенді қатысты. Сонымен қатар Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапхана өкілдері шатырлардың бірін химиялық зертханаға айналдырды. Мұнда келушілерге қызықты тәжірибелер көрсетілді. Келесі шатырда келушілерге кітаптар таратылды. Нақтырақ айтсақ, түрлі жанрдағы еңбектерді оқырман қауым өздері таңдап алды. Мысалы, шаһар тұрғыны Валентина Вдовина денсаулық жайлы туындыны алыпты. Зейнеткер соңғы уақытта аурулардың алдын алу жөнінде жазылған шығармаларды оқып жүр екен.
Очень приятно, что в день города вот такие сюрпризы прекрасные. Мындай керемет тосын сый жасап жаткандар катты куантты. Менин жасымда денсаулық жайлы китаптар аса пайдалы. Сондықтан осында еңбекті таңдадым. Үйге барғасын оқып шығамын. Көп замай көпшіліктің назары сахнаға ауды. Ортада жергілікті әнші бишілері өнер көрсетіп, мерекенің сәнін келтірді. Спортшылар да қалыс қалмады. Каратэшілер патриоттық туындының ырғағымен өнерлерін ортаға салды. Іс-шара соңында эстрада жұлдызы Қайрат Байекенов әнмен шашу шашып, дүйім жұртты қала күнімен құттықтады. Алаңға жиналған қауым өздерінің ыстық ықыластарын білдіруде. Қалалықтар, бүгін 270 жыл біздің қаламызға, біздің санды қаламыз ең жақсы қала. Біз уже 40 жыл осында тұрып отырмыз. Осы 40 жылдың ішінде көп өзгерістер болды. Өте маңызды жағдайлар түсіп атыр. Өте қуанышымыз. Біздің қала осылай көркейе берсін. Жастар аман болсын. Поздравляю всех североказахстанцев с нашим. Бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Барлығыңызға зор денсаулық тілеймін. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Біздің Петропавл гүлдене берсін. Сегодня такой замечательный день в нашем городе. Бүгін өте ерекше күн. Жерлестерімізді осындай маңызды мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Самал Жүнісова, Қазбек Арқпаев, МТРК. Қала күнінде концерттен бөлек Қазақстанның үздік тауары өңірлік байқауы ұйымдастырылды. Бұл іс-шараға 30-дан астам кәсіп иесі қатысты. Олар қала тұрғындары мен қонақтарға өздерінің өнімдері мен қолөнер бұйымдарын ұсынды. Ашық аспан астында қанат жайған көрмеде тауардың түр-түрін кезіктіруге болады. Қатысушылардың бірі азық-түлік, екіншісі киім-кешек, ал үшіншісі қиялдан туған өзге дүниелерді саудалауда. Мұның барлығы солтүстік Қазақстанда шығарылған. Сондықтан бағаларда қалта қақпайды. Мысалы, мына жерде жергілікті мектеп және балалар киімінің тігін фабрикасы серіктестігінің өкілдері өз жұмыстарын сатуда. Кәсіпорын басшылығы материалды Түркия елінен әкеледі. Сапалы тауарлар қазір өлкемізде ғана емес, басқалада да аса сұранысқа ие екен. Біздің фабрикамыз 2017 жылдан бері істеп жатыр. Ең басты біз мектеп формасын тігеміз. Сосын біз спортивный костюмдарды, сосын пола ол мынандай рубашка сияқты. Бірақ несі матасы тканы емес, бұл трикотаж, өте баланың денеге ыңғайлы нәрсе. Бір бала үшін ата-аналары 20 мыңдай ақшаны жұмсайды. Ал мына жерде Тайынша ауданынан келген кәсіпкер досым Ахмер Қазақтың ұлттық сусынын саудалауда. Бұл іске 31 жастағы азамат 2019 жылы мықтап кірісіпті. Ол мемлекеттік қолдаудың арқасында 27 бие сатып алған. Бүгінде қамбар ата төлдерін күніне 5 рет сауып 120 литр қымыз дайындайды. Бойға қуат, дертке дауа ақ тайыншалықтар мен елордалықтарға сатылады екен. Бастау бизнес бойынша мен 6 миллион теңге көмек алдым осы бастау бизнестан. Соның арқасында осы жылқы байлап, қазақтың өнімін жоғарылатып, ауыл шаруашылығында осы Тендік ауылында осы кәсіпті қолға алдық. 1,5 литрлік жайғымыз 1900, балғымыз 2,5 теңге. Жайғымыз ол өзінің осы ешқандай қоспа, ештеңе қосылмайды. Ал балғымызға табиғи өзіміздің балдан қосылып істейтін, бапталатын қымыз. Соны балғымыз дейді. Іс-шара облыстық кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен өтті. Байқаудың басты мақсаты жергілікті өндірушілерге қолдау танытып, тауарлар мен көрсетілетін қызметтің сапасын арттыру. Байқау көрме Қазақстан үздік тауары 2015 жылдан бері өтіп келе жатыр. Кәсіпкерлер өздері өтім қалдырды. Бірінші талап, кәсіпкерлер қандай да бір нәтиже жетістікке жету керек, өз өндіру тауары бойынша немесе қызметі бойынша. Одан әрі біз іріктеу өткіземіз кәсіпкерлерге. Көп ұзамай қорытынды да белгілі болды. Үздік азық-түлік тауарлары номинациясында Зенченко ИК командиттік серіктестігі жеңімпаз атанды. Тұрғындар үшін үздік тауар аталымында бірінші орын шұлық тігумен айналысатын жергілікті Матекс фабрикасына бұйырды.
Ал өндірістік мақсаттағы үздік тауарлар номинациясында бас жүлдеге термовагон құрастыратын Cool Infinity кәсіпорны лайық деп танылды. Енді жеңімпаздар өз өнімдерін Нұр-Сұлтан қаласында өтетін Қазақстанның үздік тауары республикалық көрме байқауында паш етпек. Қала күнін петропавлдық жастар да атап өтуде. Олар үшін қаламыздың бірнеше ауданында спорттық шаралар ұйымдастырылған. Мәселен, мына Динамо стадионында жағажай волейболынан сайыс бастау алған. Барлығы 8 ұжым. Жағажай волейболының ережесіне сәйкес әр құрамада 2 ойыншыдан өнер көрсетеді. Әзірге Сұңқар командасының қоржынында бір жеңіс бар. Қазір Мақсат Көбенов пен Нұрдәулет Жакилов кезекті ойынға дайындалып жатыр. Бүкіл командалар мықты. Алдыңғы жылғы жыл сайын белсенді қатысады командалар. Әне призерлар ойналатыр. Бірінші, екінші орын алған командалар. Алдыңғы жылы біз осы үшінші орын алған болатынбыз осы жарыста. Осы жылы тағы белдесіп өзіміздің күшімізді сынайық деп ойлағанбыз. Бүкіл командалар мықты. Енді бүкіл командаға сәттілік тілеймін. Осындай бір міне осындай күшті іс-шара өтіп жатыр. Жыл сайын осылай өте берсе, бүкіл халқымыз риза болып қалады. Ал мына жақта жас аяқ доп шеберлері мықтыны анықтауда. Бұл сайыста 5 команда бақ сынап жатыр. Қазір алаңда Бескөл мен Сұңқар командасының өкілдері жан алысып жан беріскен ойында Қызылжар ауданы жастарының асығы алшысынан түсті. Осылайша олар өздерінің үшінші жеңістеріне қол жеткізіп финалға жолдама алды. Жаңағы ойын күшті өтті. Есеп 2-1 болды. Командамен жақсы дайындықта келдік. Бірінші орын аламыз деп ойлаймыз. Жас футболшылардың өз жанкүйерлері бар. Ата-аналар тартысқа толы ойындарды кірпі қақпай тамашалап, балаларына қолдау көрсетуде. Мен немерем осында ойнап жатыр. Соған жанкүйер боп отырым, күтіп, тосып отырым соны. Неберем қазір 2-0 ұтып жатыр. Балалар ойнап жатыр. Күнде жақсы бүгін жыл өткен. Ашылып, ай сайын бола берсе, жазғы ой спорт ойындар, қысқы спорт ойындар, балалар шынығады. Барлық жерлестерімізді қала күнімен құттықтаймын. Аспанымыз ашық болсын. Денсаулық пен бақыт тілеймін. Жарыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлер медаль және дипломдармен марапатталды. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК. Өзге тақырыпқа ойысамыз. Қазақстанда мектеп түлектерінің білімі сарапқа салынған сынақ аяқталды. Бейсенбі күні орталық коммуникациялары қызметі алаңында ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша брифинг өтті. Баспасөз мәслихатында сөз алған сала өкілдері алдымен сандарды тілге тиек етті. Биыл еліміздегі орташа балл 66-ны құрады. Негізгі ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға 290 мыңнан астам өтініш келіп түсті. Оның ішінде 160 мың өтініші бірінші мүмкіндікті пайдалануға, 130 мыңы екінші мүмкіндікті пайдалануға арналған. ұбт қорытындысы бойынша 154 мың талапкер екі мүмкіндікті есептегенде 276 мың рет тест тапсырды. Ерекше білім беру қажеттіліктері бар талапкерлердің тестілеуді ыңғайлы тапсыру үшін ұбт тапсыру уақыты 40 минутқа ұзартылды. Сонымен қатар мұндай категорияға жататын талапкерлер үшін тест тапсырмаларында сызба және диаграммаларды қамтитын сұрақтар болған жоқ. Жасалған тиісті жағдайларға байланысты бақ сынауға шешім қабылдаған ерекше білім беру қажеттілігі бар балалардың саны артыпты. Биыл мұндай 811 ұлғыз сұрақтарға жауап берген. Былтыр бұл көрсеткіш 90-ды құраған екен. Ұлттық бірыңғай тестілеуді 3 тілде тапсыруға болады. Биылғы талапкерлердің 76%-ға жуығы қазақ тілін таңдаған. Ережелерге сәйкес барлық бейне жазбалар ағымдағы жылдың аяғына дейін талданып, тыйым салынған заттарды пайдалану анықталған жағдайда тестіленушілердің балдарымен қоса, егер олар грантқа өткен болса, бұл грант тағайындау конкурсының нәтижесі де жойылатын болады. Мысалы, өткен жылы Қазақстанда 38 бала грантынан айырылыпты. Тиісті ереженің сақталуы үшін министрлік өкілдері сынақ алдында да аянбай тер төкті. Олар әр тестіленушіні мұқият тексерді. Нәтижесінде жүздеген тыйым салынған зат табылды. Биылғы статистика былтырғыдан біршама төмен. Өткен жылы 756 түлек ұбытыға тыйым салынған заттарды алып өтуге тырысса, биыл бұндай 327 жағдай тіркеліп отыр. Байқаңызда 2 есе бұл көрсеткіш азайып отыр. Тестілеу кезінде ереже бұзған үшін 322 тестіленуші аудиторияны шығарып, нәтижелері жойылды. Бұл көрсеткіш 4 есе өткен жылмен салыстырғанда төмендеп отыр. 2021 жылы аудиториядан 1305 тестіленуші шығарылған болатын.
Тестілеуге келген түлектер түрлі айла-әрекетке барыпты. Арасында ойларын жүзеге асырғандар да бар. Мысалы, елімізде 3 бала 139 бал жинаса, жазбана қайта қарау кезінде соның екеуінің ереже бұзғаны анықталған. Қазір соңғысы да тексеріліп жатқан көрінеді. Ал Алматы облысында талапкердің орнына басқа біреу кірмек болған, естімеген елде көп. Биылғы жылы қаңтар, наурыз және мына негізгі ұбыты кезінде тек қана бір факты тіркелді бізде. Бөгде тұлғанын тестіленушінің орнына тапсырып көруге тырысу фактісі, бірақ ол кіреберістегі биометрик арқылы анықталып, жол берілмеген болатын. Енді бұл жерде бір қызық атап кететін жайт, бұл бір жағдайда туған ағасы інісінің орнына тест тапсыруға әрекет жасаған, бұл да анықталып, тиісті шаралар бұған байланысты қабылданды. Өткен жылы 2021 жылы осындай 18 жағдай анықталған болатын, яғни бөгде тұлғалардың тестіленушінің орнына кіріп емтихан тапсыру әрекеті. Әділ жолмен тест тапсырып, арқаларын кеңге жайған түлектердің құлағына алтын сырған. Брифинг барысында сала өкілі грант көп бөлінген бағытты да атай кетті. Биыл гранттардың саны 16,5 мыңға артып отыр. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша техникалық мамандықтарға көп гранттар бөлінуде, 60%-ға жуығы жалпы гранттардың осы техникалық мамандықтарға бағытталған, техникалық бағыттағы мамандықтарға түлектердің де осы бағытта осы комбинацияға сұраныстары жоғары. Сынақ барысында немесе жазба қорытындысы бойынша нәтижесі жойылған балалар да оқуға түсе немесе оқуын жалғастыра алады. Ол үшін жастар қаңтар, наурыз айларында тапсырған тест сертификаттарын пайдалануға қажет. Бірақ тегін білім алу мүмкіндігі берілмейді. Құрметті көрермен, бұл апта бағдарламасы біз әрмен қарай жалғастырамыз. Енді әдеттегідей қысқадан нұсқа жаңалықтар легіне кезек беріп, өзге де салаларды қамтуды жөн санап отырамыз. Күнделікті өмірімізге маска қайта оралмақ. Елдегі эпидахуалдың нашарлауына байланысты Денсаулық сақтау министрлігі шілденің 5-ші жұлдызынан бетперде тағуға кеңес береді. Ведомствоның мәліметінше соңғы аптада коронавирус жұқтыру деңгейі 3 есеге өскен. Әсіресе оңтүстік Астанадағы жағдай көңіл көншітпейді. Алматы қаласында ковидқа шалдыққандардың қатары ұлғайғанына байланысты өткен дүйсенбіден бастап шаһар сарайымаққа кірді. Осы себепті мегаполис тұрғындары мен қонақтары қоғамдық орындарда және көліктерде бетперде тағуға міндеттеліп отыр. Айта кетейік, шілденің бір күні премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжановтың қатысуымен ведомствоаралық комиссияның отырысы өтті. Онда Қазақстанда қайтадан карантин енгізілуі мүмкін екені айтылды. 87-ші жылы Таулы Қарабақта болған этносаралық қақтығыста 30 солтүстік қазақстандық бітімгерлік миссия атқарды. Елорда күніне орай ардагерлер құрметке бөленіп, медальдармен марапатталды. Біреу білсе, біреу білмес, 1987 жылы армяндар мен әзірбайжандар арасында Таулы Қарабақ өңірі үшін дау туындай. Олар бұл жерді бөліске салып, кикілжің соңы ашық қақтығысқа ұласады. Этносаралық шиеленіске бітімгерлік миссиямен сол кезде әскери борышын өтеп жүрген қазақстандық әскерилер жіберілді. Арасында жерлесіміз Марал Закаринда болды. Үлкен соғыс сәмілетімен неге бізді Кавказ өлкесіне әкелді. Кавказ өлкесінде біз Нахачыван мен Иранның границасына түстік. Со жерден операция по горному шиле деген атпен, лақап атпен жаңағы оныста және экстремист Неформалов деп аталды бізде боевиктерді. Соларды іздеу шарасына қатыстық. Соларды жою мақсатында. Ол жерде өте қиын жағдайлар болды. Ол кезде біз жас баламыз, ешқандай саясатқа түсінбейміз. Марал Закарин Таулы Қарабақтағы этносаралық қақтығыстарға аттанған кезде небәрі 19 жаста еді. Жанында тағы ондаған жас солтүстік қазақстандық болған екен. Жалпы 35 жыл бұрын болған ұрыстарға бітімгерлік миссиямен облыстан 30 азамат қатысқан. Елорда күніне орай олар медальдармен марапатталды. Жалпы бұл жиын барысында 20-ға жуық азамат құрметке бөленді. 39 жастағы солтүстік қазақстандық WhatsApp статусында діни сипаттағы материал жариялағаны үшін жауапкершілікке тартылды.
Заңмен тыйым салынған дүниелерді бір ай бойы салып келген Ғабит Мүсіреп ауданының тұрғынына қатысты әкімшілік материал жиналып, аудандық сотқа жолданған. Ер адам Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 490-шы бабы бойынша кінәлі деп танылды. Оған 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Жалпы жыл басынан бері діни сипаттағы материалы таратқан 9 солтүстік қазақстандық жауапқа тартылды. Полиция қызметінің айтуынша, діни әдебиет пен діни сипаттағы өзге де дүниелерді тек діни ғимараттарда, діни білім беретін ұйымдар мен жергілікті атқарушы органдар мен белгіленген стационарлық үй-жайларда ғана таратуға рұқсат етілген. Петропавлда бұндай 15 орын бар, тағы біреуі Айыртау ауданында орналасқан. Облыс орталығында есірткі сақтаған 22 жастағы қала тұрғыны темір торға тоғытылды. Ол өткен жылдың соңында танысының үйінде қолға түсіпті. Тінту кезінде одан шегуге арналған құралдар мен кристалл тәрізді заты бар екі полимерлі түйіншек тәркіленген. Что за вещество? Мы знаем, сумки его нашли. Сумки нашли? Какой сумки? Можете показать? Мы нашли на улице. Ну, покажите мне она. Сараптама тағайындалды. Зерттеу қорытындысы бойынша күмәнді заттың тоз деген атпен белгілі синтетикалық есірткі екені анықталды. Тәркіленген дүниенің салмағы 2,9 граммды құрайды. Бұл аса ірі мөлшерге жатады. Осы факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296-шы бабы 4-ші бөлігімен есірткі заттарын аса ірі көлемге заңсыз алу және сақтау бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бүгінгі күні бойжеткен сотпен қамалып, 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Жалпы соңғы 6 айдың ішінде облыста 109 есірткі қылмысы тіркелген. Оның 40-ы сату. Ал заңсыз айналымнан алынған түрлі зиянды заттың көлемі 267 келіні құрайды. 1,4 килограммнан астамы синтетикалық өнімдер. Петропавлдық былғары қолғап шебері Наталья Богданова кезекті алтын жүлдеге қол жеткізді. Бұл жолы ол бокстан әйелдер мен ерлер арасында өткен халықаралық Елорда кубогы турнирінде топ жарды. Айта кету қажет, аталған жарыс биыл бас қалада тұңғыш рет ұйымдастырылды. Оған 10 елдің намысын қорғай келген шаршалаң шебері қатысты. Арасында талай додада атой салған кубалық қабыландар мен өзбекстандық үздіктер болды. Сайыста солтүстік Қазақстаннан Наталья Богданова жалғыз өнер көрсетті. Дейтұрғанмен 66 келі салмақ дәрежесінде бақ сынаған бұрымды барлық қарсыласын қоғадай жапырып, жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтерілді. Финалда жуан жұдырықты ару қытайлық қызды ұпай сандары бойынша жеңді. Боксшы тамыз айында кезекті оқу-жаттығу жиынын аттанбақ. Италияда спортшы қазан айында өтетін Азия чемпионатына дайындалады. Ал ұлттық ұлан әскери академиясының курсанты гір спортынан әлем чемпион атанды. Жасөспірімдер мен жастар арасындағы дода Бішкек қаласында өтті. Байрақты бәсекеде әлемнің түкпір-түкпірінен 200-ден астам спортшы бақ таластырды. Жарыста ел намысын Петропавлдағы ұлттық ұлан академиясының бірінші курс курсанты Алмас Есенов абыроймен қорғады. Білекті жігіт 68 келі салмақ дәрежесінде үздік атанды. Теріскелік толағай Ресей, Түркменстан, Беларусь, Қырғызстан сынды елдердің мықтыларын мойындатты. Жерлесіміз әр қайсы 24 келі болатын қос гір тасын бастан 132 рет асыра көтерген. Чемпионға құрмет қошемет көрсетілді. Гір тасын көтеруден Қырғызстанда өткен әлем біріншілігінің жеңімпазы Алмас Есенов өңірге оралды. Спорт саңлағын теміржол вокзалынан өзі білім алатын ұлттық ұлан академиясының курсанттары мен оқытушылары сән салтанатпен қарсы алды. Алмас чемпион! Алмас чемпион! Алмас чемпион! Алмас чемпион! Алмас чемпион! Спортшы пойыздан түсе сала оқытушылары мен достары жеңісімен құттықтай бастады. Чемпион жолдастары үшін қуаныштары көкке бір елі жетпей тұрған курсанттар Алмасты қолдарын алып, көкке лақтырып құрмет көрсетті. Жерлесіміздің жетістігіне тоқтала кетсек, жаһандық жарыста толағай 18 жасқа дейінгі спортшылар арасында 68 келі салмақ дәрежесінде үздік атанды. Білекті жігіт көршілес Ресей, Қырғызстан мен Беларусь елдерінің мықтыларын мойындатты. Ол 24 келіден қос гір тасты 132 рет бастан асыра көтерген. Біздің ең мықты қарсылықтарымыз ол Беларусияның және де Ресей мемлекеттерінен келген. Олар
özün жоғары дайындығын көрсетті. Алдағы жоспарларымыз спорт шеберін дәлелдеу, Еуропа және де Ресей мемлекеттерінен келген қарсыластарды жеңу және де ерлер арасында 32 килограмм салмақпен өнер көрсету. Шілденің 1 мен 4 аралығында Бішкектегі жарысқа 8 мемлекеттен 300-ге тарта саңлақ қатысты. Ел намысын 40-қа жуық отандасымыз қорғады. Оның 13-і солтүстік қазақстандықтар. В общекомандном зачете наша страна заняла второе место. Жалпы командалық есепте ел құрамасы ресейліктерге жол беріп, екінші орынға ие болды. Кейбір спортшылар үшін бұл алғашқы әлем чемпионаты. Соған қарамастан қыз-жігіттер жоғары деңгейде өнер көрсетті. Енді келесі жылғы әлем чемпионатына дайындаламыз. Ондағы мақсатымыз командалық есепте үздік атану. Айта кету қажет, жаһандық жарысқа қатысқан 10 солтүстік қазақстандықтың 4-і жүлдеге ілігіпті. Алдир Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК. Құрметті көрермен, көзді ашып жұмғанша жаңа форматта жарық көрген апта бағдарламасының кезекті шығарылымы да аяқталып қалды. Енді сіздермен келесі жексенбіде дәл осы уақытта жүздесеміз. Облыс орталығының 270 жылдығы құтты болсын. Шекараның шетіндегі желдің өтіндегі қызыл жарымыз жасап жайнай берсін.